Жалғастырамыз. Олимпиаданың 5 алтын медалі көзден бұлбұл ұшты. Қазақ елі ауыр атлетикадан Бейжің және Лондон олимпиадаларында еленген алтын медальдарды Халықаралық олимпиада комитетіне қайтаратын болды. Қазақстан ауыр атлетикасына қолданылатын ауыр жаза мұнымен бітпейді екен. Халықаралық ауыр атлетика комитетінің төрағасы Тамаш Аяның мәліметінше, осы спорт түрінен Қазақстан құрамасы бір жылға шеттетілуі мүмкін. Ал допинг қолданды деп айыпталған Илья Ильин Лондон және Бейжің олимпиадасынан иеленген қос алтын медалінен, Майя Манезер және Светлана Подобедова Лондон олимпиадасынан алған алтындарынан қағылып 8 жылға спорттан шеттетілсе, Зүлфия Чиншанло 4 жылға ауыр атлетикадан аластатылып, Лондонда иеленген алтын медалінен айырылды. Олардың қан құрамынан станазолол, дегидрохлорметил тестостерон және оксандролон табылғаны дәлелденген. Айта кетейік, комитет бұған дейін 4 спортшы Алмас Өтешов пен Ермек Өміртайды 4 жылға, Жаслан Қадырбаев пен Фаина Сибанбаеваны 8 жылға спорттан шеттеткен болатын. Ал жылдың соңына дейін атлет қыздарымыз Горбовецкая мен Некрасова 2008 жылы олимпиадада еленген қола медальдарын қайтаратын болады.